Ауыр атлетикадан әлем чемпионы болған алғашқы қазақ Жасұлан Қыдырбаев келесі олимпиадаға қатысуы мүмкін. Мұны мемлекеттік жаттықтырушы Меңдіхан Тәпсірұлы жоққа шығармады. Жасұлан Қыдырбаев 2014 жылы Алматыда өткен әлем чемпионатында 94 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетіп, чемпион атанған еді. Ол қос сайыс қорытындысы бойынша 408 келіні көтерген. Кейін допинг дауына ілініп, 8 жылға спорттан шеттетіліп қалды. Сөйте тұрам, Жасұлан жаттығын әлі де жалғастырып жатыр. 2024 жылы Парижде өтетін олимпиадаға барып қалуы әбден мүмкін. Спортшымыз алысқа кеткен жоқ. Біздің спортшымыз спорт саласында жүрді, қызметтер атқарды. Жаңағы спорт мектептерінде жаттықтырушы, мектептің директорының орынбасары сынды жұмыстар атқарып, ол біздің қасымызда болған. Қазір оның өзінің айтуынша, жаттығу үзбей жасап жүр. Ары қарай келесі олимпиадаға баруға негізі ниеті бар. Әлі спорттан қолын үзген жоқ. Ал Рио олимпиадасының күміс жүлдегері Жазира Жапарқұл үлкен спорттан кеткенге ұқсайды. Ол жарыстардың бірінде ауыр жарақат алып, ауыр атлетикадан қол үзіп қалса керек. Жаттығуларға мүлдем келмей кеткен екен. Мемлекеттік жаттықтырушы оны үлкен спортпен қош айтысты деп топшылап отыр.